сәлеметсіздер ме қыздар, менің атым Гүлмира. Бүгін осындай асқабақты оқимыз. Әрине, асқабаққа керек заттар бізде. Жіп, төбесін төгетін, тоқитын жасыл жіп, қайшы. Мен жіптерімді айта кетсем, иранский жіп 100 граммның ішінде 350 метр. Және ортасын толтыратын синтефон болсын, мақта болсын, ортасын толтыратын, ішін толтыратын. Ілмегіме келсек, мен ілмегім бірлік. Кішілеу ілмекпен тоқысаңыз, соншалықты тығыз болады. Ал менің жіптерім иранский жіп, 100 граммның ішінде 350 метр. Бұда үштік төрттік ілмекпен тоқылады деп тұр. Және соңынан керек бізге ине мен жіп, сарын өткіздім. Және сол сияқты жасылды да өткіздім. Ал жұмысымызды бастайық. Сары жіптен бастаймыз. Сәл босатып алайын. Бірінші түйін түйеміз. Саусағыма жіпті ораймыз. Бергі жіптен өткізіп, арғы жіпті тартып аламыз. Әрі қарай 21 тор тоқимыз. 21 тордан шынжыр. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 тор тоқылды. Енді биіктік үшін бір тор. Міне, мына торды қозғамаймыз, мына келесі тордан бастап тоқимыз. Үстемесіз бағаналы тор. Дәл осылай бір торға тоқитын боламыз. Сана отырыңыз, бізде барлығы 21 болу керек. Егер үлкендеу қылғыңыз келсе, яғни жалпақтау қылғыңыз келсе, ұзын қылып тоқи бересіз. А мен 21 қатар тоқитын боламын осылай. Не? Дәл осылай аяғына дейін тоқимыз. Үстемесіз бағаналы тор. Аяғына дейін тоқыңыздар. Міне, 21 қатар тоқыдым. Енді биіктік үшін бір тор. Жұмысымызды айналдырамыз. Яғни, былай қарап отырсаңыз, бізде мына торға тоқылмай, келесі тордың нақты қасы көрсетіп жіберейін. Міне, мына тор емес, мына тордан бастаймыз. Арғы жіптен. Яғни біз үстінде көріп тұрсыз, өрім құсап, әрқайсы екеу-екеуден тұр. Тек арғы жағына тоқитмамыз. Бергі жіпке тиіспейміз. Тағы бір көрсетейін. Арғысын алып, тоқитын боламыз. Түсінген шығарсыздар деп ойлаймын. Дәл осылай аяғына дейін тоқимыз. Екеу соның арғысынан. Олғанда со үстемесіз бағаналы тор. Бәр қатарымыз солай тоқылады. Яғни осы қатар біткенде бір тор алуды ұмытпаңыз. Яғни келесі қатарды бастаған кезде. Міне екеу тұр. Біз арғысынан өткіземіз, бергісіне тиіспейміз. Аударған кезде де дәл солай бергіміз арғын өткіземіз. Осылай аяғына дейін тоқып шығыңыз. Міне қыздар, мен соңына жетіп қалдым. Менде қазір 20 тор. Міне мынандай шығып тұрған шығар, бәріңізде де. Соның онында барынша аржағынан алуға тырысыңыздар. Дәл осылай, міне тағы бір тор айналдырамыз. Бұда да дәл солай, тек арғы жағы. Мына торымызға тиіспейміз. Келесі тордың, қазір нақтылайық міне. Дәл осылай үстемесіз бағаналы тор тоқимыз. Түсінген шығарсыздар. Не?
өрім болып көрініп тұр үстінде, соның ар жағынан жіп алып тоқитын боламыз. Осылай аяғына дейін тоқисыздар. Тек аяғына дейін емес, барлығын қосқанда мен 21 тор тоқитын боламын. Мінекей қыздар, мен 21 тор тоқыдым. Әрі қарай екі жақты біріктіріп, екеуін бекітемін. Яғни, бергі мен арғы тордан алып, үстемесіз бағаналы тор тоқимын. Дәл осылай қапталын жабатын боламын. Осы, егер мұнан ыңғайсыз көрсеңіздер, инемен жіппен ұзынан тігіп шықсаңыздар да болады. Дәл осылай жауып тастайым. Бұл бізде ұшы қазір ішкі жағы болып келеді. Асқа бағымыздың. Дәл осылай түгел тоқып тастамаймын. Міне бір жерге дейін тоқитын боламын. Бергі мен арғы өрім. Не осы аяғына дейін үстемесіз бағаналы тор тоқыды. Енді ең шеті. Қайшымен жібімізді қиямыз. Жіпті тартып аламыз. Бекітеміз, тағы да өткіземіз. Кез келген жерден. Некен байлап тастасаңыз отынан, бізде бастапқы жібім менің сөгіліп кетпеу үшін байлап тастайын. Енді инемен жіп керек бізге. Астын тігу үшін. Инеге өткізілген сары жіп. Енді осының асты. Қараңыз, егер бір жағы түзеу, бір жағы қисықтау болып атса, қисық жағын астыңыз. Менде мысалы мына жер сәл қисықтау, мына жақтан көрі. Сондықтан мына жағын асты қыламын. Аяғына дейін тартып тастамаңыз жібіңізді. Аздап қалдырыңыз. Әрі қарай. Енді тартып, байлап тастайым. Ар жағын аударып қараймыз. Егер тесік болып атса, үстіне тағы тігеміз. Егер сізге тарлау көріп тұрсаңыз, сәл тағы да 21 емес, тағы бірнеше қатар қоссаңыз болады. Біз ар жағын жұмысымызды айналдырайық. Сосын арғы бетін қарайық. Маған ұнады. Енді түйеміз. Жалпы сөгіліп кетпеу несінде тағы бір өткіз жіберейін тігіп. Әрі берім. Егер мен түсіріп атқан видеом сіздерге ұнаса, лайк басып, комментарий жасаңыздар болады. Және менің каналыма подписаться етіңіз, яғни жазылсаңыз, тіркелсеңіз болады. Егер қоңырау шалған бассаңыздар, келесі салған видеом сізге барып тұрады.
Енді жұмысымызды айналдырамыз. Бізде мына жіптің бәрі ішіне кетеді, сондықтан қиып жатқаным жоқ. Енді ішін толтырамыз. Көп қыздар комментария жазып атты, рахмет айтып атты, сіздерге де рахмет. Менің каналыма тіркеліп, видеоларымды көре беріңіздер. Нығыздадық. Енді аузын бекітеміз жаңағыдай қылып. Инемен, жіппен. Дәл жаңағыдай, астынан жапқандай, үстінде сөйтіп жабатын боламыз. Шеті. Шеті ғай қатып болжан. Мынауын. Жібін сәл ұзындау қылып алыңыз, өйткені сыртынан да жүргіземіз жіп керек болады. Енді тартып байлаймыз. Байладым. Артық жіпті қиып тастаймыз. Әрі қарай. Енді екі қабаттасақ болады жіпті. Бір қабатпен жасасаңыз да болады. Мен екеумен жасайтын боламын. Не, түбін түйдім. Енді мына ішінен астан шығу керек бізден. Орта жағынан. Енді тартын қарап қапталдан бүйтіп өткізіп, екеуін ойық жерге істейміз, қайтадан ортасынан өткіземіз. Ана ортасы ашық жерден өткізсеңіз болады енді. Мына жер. Қайтадан астынан шығару керек бізге. Дәл осылай. Міне қараңыздар. Бізде мен жерде менде бір жіппен істелген болатын, дәл қазір мен екеумен істеп жатырмын. Көріп тұрғаныңыздай. Қазір жөндеп жіберейін. Ойық жағына. Міне, біреуі кетті. Келесісін. Дәл жаңағыдай қалып, сәл ортадан керек бізге. Міне, екіншісі. Енді былай қарай. Осылай айналдырып шығамыз. Ортаға қарай әлдеген.
Сәлер. Сәл қисық кетсе ештең етпес. Өйткені біз түбінде, яғни үстіңгі жағында түбінде жасылмен жасайтын боламыз. Міне менде үшеу болды қазір. Сәл тартын қырасаңыз, міне осылай кішкене асқабақ құсап, ойылып шығатын болады. Енді мынаға тарты. Істеймін. Дәл осылай. Менде қазір үшеу болды. Мына төртіншісі. Сосын тағы біреуін жүргіземін. Сонымен бесеуін жасайтын боламын. Абайлаңыз, қолдарыңызға кіргізіп алмаңыз инені. Сәл тартын қырайсыңыз. Сосын ең соңғы мен мұны қақ ортасынан жасайым. Жерім сәл. Ортасынан шықпады, ештең етпес. Міне, енді сәл тартамын. Енді түйіп байлаймыз. Енді төбесін тоқитын боламыз, яғни жасыл жіптен. Міне, асқабағымыздың сәл формаға келтіріп жіберейік. Әрі қарай. Ғажайып шеңбер, яғни екі саусаққа жіпті орап, арқасына жіпті аламыз, жайлап жібереміз. Екі жіптің үстіне алты торт оқимыз. Жіпті сәл тартып жіберсеңіз болады. Басқа жіп алып жіберейін, кешіресіз, нәуір. Мінекей, басқасын алдым. Жаңада кішкене жырлап жатыр екен. Так, міне, саусаққа екі жіпті өткіздік. Бергісінің үстіне, бергісін ұстап тұрыңызды, екі саусаққа орайсыңыз. Бергісінен өткізіп, арғы жіпті тартып аласыңыз да, жайлап саусақтан жібересіз. Сосын бір тор. Енді әрі қарай алты тор тоқимыз. Нау саналмайды. Екі жіптің үстіне тоқисыздар. Үстемесіз бағаналы тордың алтауын. Бір. Кешірерсіздер. Екі. Үш. 4, міне 4, жібіңіз қысқарып қалса, жібіңіз тартсаңыз болады. 4 ең тоқыда, әлі 2 ең тоқиымыз. Жібіңіз қысқарып қалса, сәл тартын қырап жүрсеңіз болады. 5, және соңғысы 6, ой, біріктіріп ұстай алмай тұрым. Міне 6, енді жібіміз тартамыз, шеңбер ол жиналады. Бірінші торға бекітеміз. Жұмысшы жібін алып, тордан өткіземіз. Әрі қарай әр торға екі тор көтереміз. Келесі дәл осы тордың астында тор бар. Міне көрініп тұрған шығар, кішкентай ғана болып, соған үстемес бағаналы тор тоқимыз. Келесі торларға уже бір торға үстемес бағаналы тордың екеуінен тоқимыз. Келесіне де екеу. Яғни бізде басында алтауын тоқыдық. Енді бізде екінші қатарда 12 тор болу керек.
Мынау міне 6-шы торым. Міне бастап құты оқыған мынау, сол жерге біріктіреміз, яғни тордан жіп алып бекітеміз. Қайшымен қиямыз. Тартып аламыз. Жіпті астына қарай өткіземіз. Мінекей. Кез келген тордан өткізіп. Астында мен байлап тастасаңыз олады, сөгіліп кетпеу үшін. Мен байлаймын да, тігіп, қиып тастаймын, керек емесін. Мінекей. Енді мынандай ұзыншақ келген сабағын тоқимыз. Ол үшін түйін түйеміз. 6 торт тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Енді, яғни 6-шы торымызға тиіспейміз де, 5-шы тордан тек бекіту торын тоқимыз. Аламыз, мынадан өткіземіз. Келесіден де тордан ілмегімізді өткіземіз. Жұмысшы жібін тартып аламыз. Тормыздағы жіптен тордан өткіземіз. Ілмегіміздегі. Түсінген шығарсыздар деп ойлаймын. Егер үстемесі бағаны алғылсаңыз, ол жуан болып кетеді. Жалпақ болып. Жуан емес, жалпақ болып кетеді. Міне осылай. 5 тор. Сәл ұзыншақ қылып қиыңыз. Сосын жіпті тартып алыңыз ілмекпен. Енді мына тоқығанымыздың ортасы. Мына бізде міне оң жағы, мына сол жағы. Сол жағында жіп байланып тұр. Оң жағында ортада тесіктен бір жібін тартып аламыз. Қазір ілінбей қалды. Қасындағы жақын бір тордан, кез келген жақын жерден екінші жіп тартып аламыз. Алынбай қалды, ілінбей қалды. Міне. Енді екеуін байлап тастаймыз. Байлап, артығын қиып тастаймыз. Екі рет байладым. Енді қиып тастаймыз артығын. Мінекей бізде үсті дайын болды. Әрі қарай сабақты өткіземіз. Жасыл жіпті инеге, менде дайын тұр. Соның астын түйеміз. Екі қабат. Екеу қыламыз. Мына осыдан өткізіп, осындай болып қалды. Инемнің көзі кішкене жіңішкелеу болып. Түбін түйеміз дағы. Сәл хвостик қалдырсаңыз болады. Енді әрі қарай қараңыз алдын артын, сосын қай жағы сізге ыңғайлы, үстіңгі жағы. Мысалы мен мына жағын үсті қылып тастаймын, мына жағы асты болады, сондықтан астынан бастаймыз бірінші. Инені өткіземіз. Кешіресі өткіз шығарып алайын. Міне тартып өткіздім. Енді мынаны тігетін боламыз. Кез келген жерінен айналдыра тігеміз. Үстіне қойып. Осын айналдыра тігіп шығамыз.
астыңғы неге жіпке ілінеу керек бізге ең бастысы. Айналасы көтеріліп кетпеу үшін. Абайлаңыздар, қолдарыңызға кіргізіп алмаңыздар. Не, енді мына жақтары. Дәл осылай айналдырып шығамыз. Түсінбей жатқандарыңыз болса, комментарияға жазып сұрасаңыздар болады. Мінекей болды. Енді түйіп, жібімді қиямын. Ал қыздар, мені видеом ұнап жатса, сіздерге менің каналыма жазылыңыздар. Лайк басыңыздар. Қоңырау шаң бассаңыз, келесі салған видеом барып тұрады. Неге менің асқабағым дайын болды. Сізде де дәл осылай шығады деп үміттенемін. Не, асқабақтар. Не, сәл күшілі өтіна өйткені мен сәл үлмегі үлкендеуімен және мақтасын сәл аздау салғандықтан бұл кішкене менде жұмсақтау болды. Мынаны тығыз қылдым. Әрі үлмегімде күші болды. Ал мен мынаны 3,5-мен тоқыдым. Сондықтан үлкендеу керек болса, 21-ден көп бастамасын, ұзындығында көбірек тоқсаңыз болады. Ал қыздар, сау болыңыздар. Келесі видеода кездескенше.